Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз осындай керемет және де өте дәмді болып шығатын шақ балауын жасайтын боламыз. Ең алдымен күрішімізге тұзымызды салып, суымызды құйып, араластырып жібітеміз. Одан кейін пиязымызды тураймыз. Пиязымызды жай ғана емес, жұқалап турап алатын боламыз. Сәбізімізді турауға көшеміз. Яғни жұқалап, ұзыншалап тураймыз. Міне, мынау қасында тұрған мейіз. Не үшін мейіз алдық? Өйткені кішкене дәм келтіреді. Одан кейін етімізді осылай төрт бұрыштап турап аламыз. Қызып тұрған майымызға етімізді салып қуырмалаймыз. Міне, қуырмаланды. Оның үстіне пиязымызды салып, тағы қуырмалаймыз. Қамырына көшеміз. Бізге онымен кішкене сары май және де тұзды су қажет болады. Осы заттармен қамырымызды илейміз. Міне дайын. Одан кейін бетін жауып тындырамыз. Міне қуырмаланды. Одан кейін сәбізімізді, мейізімізді саламыз. Одан кейін 15 минут бұқтырамыз. Міне дайын болды. Одан кейін күрішімізді салып 20 минут немесе жарты сағаттай тағы да бұқтырамыз. Міне, енді қамырларымызды жаюға көшеміз. Кішкене ұн сеуіп, оқтаудың көмегімен жайып алатын боламыз. Мінекей дәл видеодағыдай. Одан кейін пештің, яғни ыдысына пергамент қағазын төсеп, қамырымызды орналастырып, осылайынан одан соң дайын палауымызды салып аламыз. Міне осылай. Дәл видеодағыдай салып алатын боламыз. Одан кейін артық жерлерін пышақтың көмегімен кесіп тастаймыз. Одан кейін бір жерге видеодағыдай жинап алатын боламыз. Содан соң жаңағы кішкентай қамырымызды алып, осылай біріктіреміз. Қолымыздың көмегімен дәл видеодағыдай біріктіріп алатын боламыз. Одан кейін сүт пен май қосылған қоспамызды алып, жағып, 150 градуста 20 минутта қызып тұрған пешімізде пісіріп аламыз. Міне біздің шақ балауымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте керемет. Міне қараңыздар, күшті болып шықты. Сіздерге ұнайды деген үміттемін. Сәттілік ас болсын.